Біздің елімізде компьютерлік желілер қашан дами бастады? Бізде негізі интернет ұғымы 1980 жылдарда пайда бола бастады. Ал Wi-Fi сөзі ол 1991 жылы Нидерландыда пайда болды. Біздің Қазақстанда, біздің елімізде қашан дамыды? Соны айтып кетейін. Бұл өте қызықты мәлімет. Есте сақтап жүріңіздер. Біз World Wide Web 1998 жылы наурыз айындағы телекоммуникация ассоциациясы деген жаңа ұйымның пайда болуы үлкен әсер етті. Коммерциялық емес құрылымның негізгі мақсаты кәсіпорынның іскерлігін байланыстыру. Желілер телекоммуникацияның дамуын, ақпараттық технологияны пайдалану және байланыс қызметін ұсыну. Тағы сол сияқты отандық және шетелдік операторлар арасындағы ақпарат алмасу қатынасын құруға практикалық көмек көрсетуді көздеді. Сонымен бірге бұл ассоциация тұтынушылар мен қолданушылар арасындағы қызметті ұйымдастыруды алдын ала мақсат етіп қойды. Елімізде электрондық World Wide Web, яғни 3W қызметінің даму арқасында көптеген қызықты және арнайы сайттар пайда болды. Соңғы уақыттарда әртүрлі анықтамалар, каталогтар және деректер қоры, солардың арасында неше түрлі маңызды тақырыптағы ақпарат көздері көбейе бастады. Яғни бұл біздің қазіргі кездегі жетістігіміз. Бізге мысалы мәлімет керек болса, қандай да бір сұрағымыз болса, біз Google арқылы, басқа да программалар арқылы, қосымшалар, сол арқылы өзіміздің сұрағымызға жауап таба аламыз. Және де біздің қазіргі кездегі желінің жұмыс жасау қызметі өте сапалы түрде жұмыс жасайды. Барлығымыз білеміз. Желінің қандай түрлері бар? Енді қарастыратын тақырыбымыз. Сымсыз желі біздің жаңа тақырып. Оның 3 түрі бар. Біріншісі WiMAX, екіншісі Wi-Fi, үшіншісі Bluetooth. WiMAX білеміз, бұл бізде 100 км аумақтық қамтиды. Әртүрлі құрылғыларға үлкен қашықтықта сымсыз байланыс беретін әмбебап технология. Теориялық тұрғыдан бұл сымсыз байланыс түрі 60 км аумақты сымсыз байланыспен қамтиды. Ал іс жүзінде тасымалдау жылдамдығы 20 мегабайт секунд, 10 км аумаққа жақсы әсер етеді. Келесі бізде Wi-Fi. Жақын аймаққа сымсыз байланыс беретін байланыс ретінде радиоканалдарды пайдаланатын заманауи сымсыз байланыс. Яғни қазіргі кезде көп қолданатын біздің желіміз бұл Wi-Fi. Бұның айтылуы, яғни wireless fidelity аударған кезде сымсыз дәлдік дегенді білдіреді. Ал келесі бізде Bluetooth. Ең басында біз көбіміз Bluetooth'пен қолдандық, Wi-Fi жоқ кезде. Яғни бір ақпаратты жіберу үшін бір құрылғыдан екінші құрылғыға, яғни Bluetooth'ты қолданамыз. Бұл 10 метрден аспайды. Және де келесі 4-ші біздің сымсыз желіміз, бұл Wi-Fi деп аталады. Бұл Wi-Fi Қытайда көп қолданылады. Яғни бұл біздегі тоқ светіміз бар ғой, төбеміздегі. Сол свет арқылы желі алады, сол арқылы Қытайлар қолданады. Енді дамып келе жатқан сеттің бірі. Енді үй жағдайында Wi-Fi сымсыз желісін қосу сызбасын көрейік. Яғни ең алдымен мысалға біз үйде сымсыз желіні қолдану үшін біз арнайы компаниялардың қызметін қолданамыз. Қазіргі кезде кең танымал Қазақтелеком. Мысалға соның роутерін қолданатын болсақ, үй жағдайында. Яғни бірінші, сол роутер арқылы біз ноутбукке де Wi-Fi тарата аламыз, планшетке де Wi-Fi тарата аламыз, и смартфонға да Wi-Fi тарата аламыз. Және де қанша ара қашықтық екенін жаңа жоғарыда айтып өттім. Және де өздеріңіз компьютеріңізға роутердан екі бағытта қоса аласыздар. Бірінші Wi-Fi жаңа, екіншісі кабель арқылы. Желінің қазіргі кездегі бізге әкелетін артықшылықтары желіге кабель қажет емес. Сымсыз желіге қарағанда сымсыз желіге жаңа құрылғыны қосу жылдам жүзеге асады. Сымсыз желіні мобильді жұмыс деген ыңғайлы. Және де Wi-Fi мен бірнеше адам қосылып, ойын ойнауға және де басқа да істер жасауға өте ыңғайлы. Қазіргі кездегі өте керек желінің бірі. Ал кемшіліктері, яғни бұл денсаулыққа әсер етеді,
және де желінің қамту аймағы шектеулі, 10 адам максимум болады бұл жерде қолданатын. Одан кейін немесе үлкен корпоративтік болса, енді көп адамдар қолданады. Энергияны көп қажет етеді. Мысалы, соткамен болсын, басқа да Wi-Fi тарататын болсақ, біздің энергиямыз, зарядкамыз не үшін кетіп қалады? Яғни бұл өте көп талап етеді. Келесі бізде тапсырма сіздерге. Статистикаға сүйенсек, яғни 2019 жылы елімізде 60 жас пен 74 жасқа дейінгі интернет пайдаланушылар 83%-ді құрады. Ал 2018 жылы 79, 2017 жылы бұл процент 73% құраған болатын. Қазақстанда халықтың саны шамамен 18 миллион деп есепте, бір жыл ішінде еліміздегі интернет пайдаланушылар санының қаншаға артқанын анықтаңыздар. Бұл өте қызықты мәлімет. Екінші сұрағымыз, сымсыз желілердің біздің денсаулығымызға зиянды әсері бар ма? Интернеттің көпшілікке жаппай таралуының себебі неде? Яғни осы 3 тапсырмамды орындап, сіздерден кері байланыс күтемін. Міндетті түрде зерттеп, өте қызықты тақырыптардың бірі, қазіргі кезде көп қолданатын. Және де осы тақырыптардың жауаптарын барығын әлеуметтік желі арқылы маған жіберулеріңізді сұраймын. Назарларыңызға рахмет. Сұрақтарыңыз болса, қойсаңыздар болады.